әрі қарай жалғастырамыз. Қостанай облысының бір ғана Қамысты ауданында жергілікті ауыл шаруашылық құрылымдары жыл сайын әлеуметтік салаға 150 миллион теңгеге жуық қаржы бөледі. Бұл қаражат әлеуметтік нысандарды күтіп баптауға және ауыл көшелерін абаттандыруға жұмсалады. Өңірден Дәуренбек Әбдібек. Қамысты кентіндегі қазақ орта мектебі 2009 жылы пайдалануға берілген. Мұнда қазір 200 оқушы бар. Даярлық сыныбы мен шағын орталықта 60 балдырған тәрбиеленуде. Осынша баланың 32-сі өзге ұлттың өкілдері. Перзентінің келешегін ойлаған ата-аналары оларды қазақ мектебіне мемлекеттік тілді меңгеріп шықсын деген мақсатпен берген. Ғимарат жаңа болғандықтан оны ағымдағы жөндеуден өткізуге аса көп шығын кетпейді. Әйтсе де білім ордасының өзіндік мұқтаждықтары жоқ емес. Мұндайда кәсіпкерлер көмек қолын созады. Аудандағы кәсіпкерлеріміз көп деген назар аударады мектепке деген. Мысалы, жарыстарға көлік бөлінеді. Көптеген балалар тегінсіз тамақтандырады. Одан кейін осы сайыстар өткізгенде, көптеген мәдениет шаралары өткізгенде қаржы бөлінеді. Сондай ақ аз қамтылған отбасыларға қамқорлық жасауда назардан тыс қалмайды. Өзіміздің елбасымыздың тапсырма бойынша көңіл бөліп отырамыз жылда. Дарға школы деген акция бар ғой. Оған да біз қатынасымыз өте мол. 3-4-5 балаға дейін мектепке дайындап жіберіп отырамыз. Жалпы Қамысты ауданы бойынша жеке кәсіпкерлер 5000-ға жуық адамды жұмыспен қамтып отыр. Яғни олар әлеуметтік салаға қаржылай қолдау көрсетумен шектелмей, жұмыссыздықты азайтуға да айтарлықтай ықпал етеді. Дәуренбек Әбдібек, Ермек Мұхамедияров, Қазақстан ұлттық арнасы.